Қайсар 2021 жедел тактикалық оқу жаттығын көрген соң мемлекет басшысы Алматы облысындағы үш зауытқа барды. Өңірде жүзеге асып жатқан инвестициялық жобаларды көрді. Алдағы уақытта Жетісу өңірінде 300-дей кәсіпорын ашылмақ. Президент Ынтымақ кентінде орналасқан бір реттік медициналық бұйымдар шығаратын кәсіпорынға барды. Зауыттың жұмыс істеп келе жатқанына 23 жылдың жүзі болған. Өндіріс орнының фармацевтикалық өнеркәсіпте алар орны ерек. Несімен ерек? Айтайын. Бұл зауыт еліміздегі емхана, ауруханаларды бір реттік медициналық бұйымдармен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорындардың бірегейі. Ал соңғы уақытта мұндағы өндіріс 2-3 есеге ұлғайған. Бұрын біз суткасына 100 мыңдай шығаратымыз. Қазір ол өсті 3 сменге, сонген производственный заказ көп болған соң, біз қазір демалысыз істеп жатырмыз. 3 сменде суткасына біз 150 мың, 180 мыңға дейін перчатка шығарамыз суткасына. Ол стерильный перчатки. Тағда бізде не стерильный перчатки бар, для диагностики, для других целей. Оны біз 200 мың суткасына шығарамыз. Зауытта бір реттік медициналық бұйымның 160-тан аса түрі шығарылады. 6 цех бар. Ұзынырғасы 370 адам еңбек етеді. Сұраныс артқан соң тігінші тапшы боп жатыр. Айтпесе жұмысымыз қарқынды, деді басшысы. Жалпы кәсіпорын бұйымдарын елдегі медициналық мекемелерге ғана жіберіп қоймайды. Мұндағы маска, қолғап, халат, бахил сынды 160-тан аса тауар Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан, Ресейге экспортталады. Ал пандемия кезінде Сингапур, Швейцариядан да сұраныс болған. Сол бір қиын шақта кәсіпорын үздіксіз жұмыс істеді. Міндет елді қажетті жабдықпен уақытылы қамтамасыз ету еді. Я когда их на стратегсессии мотивировала, я говорила, что мы должны как музыканты на Титанике. Қиын кезде жұмысшыларға сіздер Титаниктегі музыканттар сияқты болуларыңыз керек, дедім. Барлығы қорғанып жатқанда біз қондырғылардың қасында тұрып, қажетті медициналық бұйымдарды тігуді жалғастыра беруіміз қажет екенін айттым. Себебі мойнымызда елдің жүгі тұр. Осылайша әріптестерімізді қайрап жігерлендірдім. Сын сағаттан өттік. Қазір жұмысымыз бір қалыпқа оралып келеді. Осы жерде мемлекет басшысына өңірдегі эпидемиологиялық ахуал баяндалды. Облыста 649 мың адам екпенің бірінші, 510 мыңы екінші компонентін қабылдаған. Бұл аймақ тұрғындарының 60% вакцина алды деген сөз. Жалпы облыста қысқа мерзімде 200 төсектік ауруханы салынып, 180 жедел жәрдем көлігі және 12 жылжымалы медициналық кешен сатып алынған. Облыстағы 17 ауруханы оттегі станциялармен қамтамасыз етілген. Өкпені жасанды желдетудің 600-ден аса аппараты және бар. Президент жауаптылардың есебін тыңдай келе, облыс басшылығына эпидемиологиялық жағдайды үнемі бақылауды ұстауды һәм вакцина салу жұмысын жеделдетуді міндеттеді. Мемлекет басшысы барған тағы бір кәсіпорын Maravan Food Тяньшань деп аталады. Компания Жапония, Швейцария, Германиядан әкелінген инновациялық құрылғылармен тез дайындалатын азық-түлік өнімдерін шығарады. Жылына 85 мың тонна өнім шығаруға мүмкіндік бар мұнда. Мы по Казахстану примерно продаем около 30-35%. Шығарған өнімдеріміздің 30-35% ел ішінде сатылады. Қалғаны Орталық Азия мемлекеттеріне экспортталады. Соңғы уақытта Қытайға да жіберіп жатырмыз. Алдағы уақытта өнімдеріміздің түрін көбейту жоспарда бар. Кәсіпорын жаңадан ашылған кезде бұл жерде 15 ақ адам еңбек ететін. Ал қазір жұмысшылардың саны 670-ке жетті. Дені жақын маңдағы елді мекендердің тұрғыны. 4,5 гектар аумақты алып жатқан кәсіпорынға 30 миллиард теңге инвестиция салынған. Осы кәсіпорында облыс әкімі Амандық Баталов Қасым Жомарт Тоқаевқа өңірді жүзеге асырылып жатқан жобалар мен облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы туралы есеп берді. Аймақ экономикасына 312 миллиард теңге инвестиция тартылып, 40 мың жұмыс орны ашылған. Биыл өңірді жалпы құны 112 миллиард теңге болатын 65 жоба іске асырылып жатыр. По итогам вашего визита в Германию компания Bauman
Сіздің Германияға жасаған сапарыңыздың нәтижесінде Бауман компаниясы ұсақ мал етін өңдейтін, қуаты 30 мың тонналық жетісу қой жобасын қолға алды. Жасалған меморандумдардың аясында жылына 120 мың тонна құс етін өндіретін әрі құс фабрикасы салына бастады. Ол кезде 5 мың жұмыс орны құрылды. Сол сияқты азық-түлік өндіретін зауыт та бар. Облыста 4 индустриалды аймақтың және Қорғас шығыс қақпасы аталатын арнайы экономикалық аймағының болуы инвесторлар тартуда үлкен әлеуетке ие. Қазір аталған аумақта 24 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Алдағы уақытта 8 мыңдай жұмыс орнын құратын 300-ден астам кәсіпорын орналастыруға мүмкіндік бар. Осыдан соң Қасым Жомарт Тоқаев жағармай шығаратын зауытқа барды. Кәсіпорын Алматы облысының Әли ауданында орналасқан. Зауытта жылына 100 мың тонна жағармай өндіріледі. Компанияның жұмысын президент оң бағалады. Соңында облыстағы инвестициялық жобаларды уақытылы аяқтауды міндеттеді. Себебі жобалар дер кезінде жүзеге асса, экономика жанданат, жұмыс болады. Қорған Қонысбайұлы, Айдос Меделбеков, Дулат Интебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.